Мубарек джума куны хайрлы олсын. Бүгін Хырым ижғалының 743 куны. Эфирде заман. Украина акимиеті АТР бурджының бір қысымны одемеге ишандырды. Украина баш назиры Арсений Яценюк девлет бюджетінден телеканал борчларыны одемек ичун 5 миллион гривна айрымаға авалетті. Информацион сиясет назиры Юрий Стец білдіргенне көре спутник яйынлавыны тешкіл еткен. Исвечия компаниясынен кечірілген анлашмалар нетижесінде тахминин 10 миллион гривна борч меселесі чезілмегенне қадар АТР яйынлавы тоқтатылмайжағы ақында келішкенлер. Але тим не менше, незважаючи на те, що це є комерційний телеканал, влада України має зараз гарантувати і знайти кошти в бюджеті країни для того, щоб єдиний в світі кримсько-татарський телеканал, який сповідує чесність і говорить про гідність кримсько-татарського народу, не зник з ефіру. Тому я просив би дати доручення Мінфіну, Мінсоцполітики і Мінінфополітики, щоб протягом 2 тижнів ми знайшли рішення і ці кошти надали кримсько-татарському телеканалу АТР, щоб він ліквідував цю заборгованість, а відповідно далі кримсько-татарський телеканал АТР міг мовити в світі і розповідати про кримських татар, які залишились в Криму на, сподіваюсь, тимчасово окупованій території України. Дякую, Юра. Тобто частину заборгованості, я так розумію, ви провели переговори. Якщо ми сплатимо частину заборгованості, то іншу частину вони спишуть. Так. У нас в бюджеті було в поточному році близько 60 мільйонів на підтримку кримсько-татарського народу. Так, це було затверджено бюджетом за нашою кабмінівською пропозицією Верховної Ради. Тому я прошу Міністерство фінансів разом з Міністерством інформаційної політики, Вячеслав Анатолійович, вас взяти під контроль для того, щоб ми 5 мільйонів і Мінсоц, там розпорядник міністерства, він у тебе, Павло? Значить, ти тоді як основний розпорядник бюджетних коштів, от щоб ми швиденько погасили цих 5 мільйонів, а 5 мільйонів тоді, я так розумію, Юр, ви вже допрацюєте, щоб ми списали, щоб канал функціонував. Я дякую за те, що ви провели ці переговори. Дякую. АТР телеканалының баш мудир Мавина Айдер Муждабаевның білдіргеніне көре, девлет бюджетінден борчының одемесіне айрылған 5 миллион гривна телеканал проблемасыны чезіп оламайжақ. Чүнкі бұ сермиялар борчының тек ярым қысымыны қапата біле. Ләле Бала телеканалының яйынлавына есе пара асылда йоқ. Егер Украина девлеті телеканалға оның Қырымда ғайып еткен материал техники базаны одеген олса, АТР-ге бұ бұйық дестек олайжақ еді. Бұндан да ғайры Украина акимиеті ось масрафларына телерадио сигналының яйынлавыны да ала білер еді. Коммерция телеканалына дестек костырывы бойынша суалерге жива бергенде Айдар Муждабаев шуны қайт етті ке телеканал Қырымдан кеткен сон оның реклама базасы ғайып олды. Киевге кечкен сон АТР информацион уху хоруджи телеканалға чеверілді. Оның ічін телеканал Аляда Қапатуф қафы астындадыр. Украина пайтақтында Русия тарафындан ижғал етілген Қырымда милитаризация ахибетлеріні музакере етіжеклер. Мартының 14-ді өткерлеге қалқара конференция ижғал Қырымның милитаризациясы қалқара қафсызлық телекесі мевзусына бағышланылайжақ. Украина президентінің Қырым татар ішлері бойынша векелі Мустафа Джемилевінің матбат қызметі білдіргеніне көре, тедбірді қалқара экспертлер ве қалқара қафсызлық суалері бойынша мутахасыслар іштрак етіжек. Тыш ішлер мейданны орду конферсия, тетқиқат меркезі Қарадені стратегик, тетқиқат институты Канграда Аденаур Адына фонд тедбірінің эсас тешкілячыларыдыр. Қырымның ижғали қансыз кечмеді. Бойле месачиле Решат Аметовның қатырасына азырланған флешмоб чағыра. Решат Аметов ижғалділерінің бірінде құрбаны олды. О, 39 яшында олып, үч баласының бабасы еді. 2 жыл әвел Аметов бір озы Назирлер Шурасының янына қаршылығыны білдірмек үчін пикетке чықты. Бұ наразылық оның аятында сонкесі олды. Мартының 16-сында Киевде, Софиевская мейданында сад бірде акция кечірлейдек. Активистлер Решат Аметовның яқынлары Қырым адеселеріне ләқайт олмаған инсанлар мемлекетінің баш мейданына чықаджақлар.
Ярын сад эканы 10 дақа кечкенді эпсі украин тренлері Надежда Савченканы дестеклемек ічін дүдік бережеклер. Бөлі лекнен украин демир ел хадимлері умумхалх кампаниясына қошыла жақлар. Укрзалезницы матбат қызметінің білдіргене көре Надежданы учбин лек мөесесе хадимлері дестекле жеклер. Савченкаға махкеме укумы мартының 21-22-сінде чықара жақлар. Русия прокурорлары Савченканы 23 елға азатлықтан марум этмеге талап етелер. Адвокат Николай Полозов білдіргене көре Савченко әжелеті би тешкүрівге мұқтач. Оның сөзлеріне бинаен бір афта девамында тұтылған құру ачылықтан чықмасы пек мұшкүлдір. Ахьяр сакины интернетті дәрчетілген мәліматлар ічін қабатлана. Она 3 еллық шартлық мүддетті белгілене. Махкеме қарарына көре 20 яшлы егетінің контакты дәйерлештірген ресімі экстремистик фалиетіне везорбалыққа чағыра. Қатырлатамыз, ижғал етілген Қырымда Рескомнадзор тарафындан 54 сайты ясақ етілген, чүнкі олар экстремистик мүндережесіні таши. Ахмес жиддеки Марина Бала инфекцион хастаханесының Қырымда чалышмағы аққы йоқ. Бөлі қарарға кечік хасталарының ана бабалары келділер. Олар Facebook сайфесіне фотоларына ерлештірділер. Кечік балалар хафлы шарайтлерді бұлыналар. Палаталарда фырын бөджеклері бар. Илячылар бедава, ән ұджус чешітлері весынырлы миқдарда берле. Интернет қоланжысы білдіргене көре бұ вазиет совет заманларыны андыра. Қырмызы китапқа көрсетілген Қырымының юнус балықларына селя кебе қолана білелер. Русия Мудафа назерлігі 5 афалин юнус балығыны саттын алмаға істей. Русия порталында берілген мәліматқа көре, әрби мөесесе балықлар ічін 2 миллион айрадяқ. 2014 сенесіне қадар Ахьяр океанариумы туристик объекті олған еді. Қырым запт етілген сон океанариум әрби бөлігі олды. Қырымда славянларының масленица байрамына кене Русия байрағыны пүсіреже кулалар. Тедбір тешкелячылары 30 кары метр бұйықлігінде бұйық блинны пүсіріп, инсанларыны ашатаджақ олалар. Оны пүсірмек ічін 3 бин кечкене блин керек оладжақ. Ялта 24 нешрияты білдіргене көре балабан блин емегіні Русия байрағының туслерінен яраштыраджақлар. Бияс тус оларақ қаймақ, қырмызы тус оларақ есе жілік ве ахуду татлысы ішлетіледжек. Мавыт ұсыны есе ненін қолана жағыны да бөлмелер. Қатырлатамыз кечкен сенесі Ахмеджит районының Қырмызы Қобалар районында Масленица байрамының мұсафырлеріні Балабан Русия байрағыны андырған блин емегінен селядылар. Радио «Свобода» журналистлерінің білдіргеніне көре москвалылар Қырымға ратланмаға ашықмай. Русия пайтақының сәкенлеріні юксек фиатлар, пластик картларының имкансыз қолануы ве электриканен бағлы меселелер ратсызлай. Базыларының ісе сияси вазиет первасыз қалдырмай. Хочется мне туда ехать сейчас. А вот что должно произойти, чтобы вы поехали в Крым? Ну, мы не очень-то ездили туда и по... последнее время, но я думаю, что если бы все вернулось на круги своя, то мне бы было легче туда поехать. В Крым не знаю пока. Еще не провела исследование, сколько это будет стоить. Да? Вот. Я думаю, что я поеду, я думаю про Болгарию, если честно. Потому что я читала много статей сейчас, что там дорого. И как-то вроде бы Крым в преддверии будущего лета планирует поднимать цены на отели, на еду. Вот. Но я не знаю, я не уверена. Нужно посмотреть, что происходит. Если цены будут приемлемые, если сервис будет хороший, да, то, конечно, наверное, мне проще поехать в Крым. Вот. А если все это будет гораздо дороже, чем в той же Болгарии, да, то, наверное, смысла не будет, правильно? Я обычно в деревню езжу, ну, а в Крым как-то, не знаю, неохота мне. Во-первых, моя позиция не совпадает с позицией правительства. Я считаю, что это аннексированная территория. А во-вторых... даже те люди, которые, в общем-то, поддерживают, должны понимать, что они там столкнутся с определенным количеством проблем, которые на отдыхе туристам, наверное, не нужны. Там не работают карты пластиковые, там сложности, ну, то с электричеством, то с водоснабжением. С удовольствием в Крым поехал бы. Ни разу не был там.
Бұл ноқтада программаны екенлейміз, сізге қайырлы күнлер тілейміз, Аллах бұтын ибадетлеріңізді қабыл етсін. Көрішмек үзіре.